Армысыз көрермен, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Шариашы мен Алия Зинабдин. Бұл 1 триллион теңгеден астам сомаға 149 индустриалдық жобаны іске қосу жоспарланып отыр. Бұл жайында құзырлы ведомствоның кеңейтілген алқа отырысында айтылды. Былтырғы көрсеткіш жоғарылау болған еді. Қолға алынған 160 жобаның құны 2 триллион теңгеден асып жығылған. Үкімет басшысы саладағы жұмыстарды ширату керек екенін айтып, министрлік алдында тиісті міндеттер қойды. Я считаю, менің ойымша экономиканы әртараптандыру қарқынын бәсеңдетуге болмайды. Алдымызда елдегі жалпы ішкі өнімді жыл сайын 4-5%-ке арттыра отырып, тұрақты өсімін қамту міндеті тұр. Бұл мақсатқа жетуде өнеркәсіптің алар орны бөлек. Сондықтан министрлік өңірдегі әкімдіктермен бірлесе отырып, қысқа мерзім ішінде индустрия саласындағы жобалардың тізімін арттыруы тиіс. Сондай ақ, биыл жеңілдетілген лизингтің көмегімен елдегі автобус паркын жаңарту көзделіп отыр. Бұдан бөлек Қазақстанның халықаралық тасымалдағы үлесін 38-ден 40%-ке дейін ұлғайтылады. Сондай ақ, тарифті қалыптастыру және субсидиялау процесін автоматтандыру жоспарда бар. Постоянно требуется ремонт. Үнемі жөндеу жұмыстарын жүргізу қажет. Үнемі жол апаты болады. Жолда адамдар көз жұмады. Жөндеу жүргізілген күннің өзінде сапасы сын көтермейді. Жолды жолаушы үшін жөндемейтін сыңайлы. Жұмыстарды жол жөндеушілер құдды өздері үшін ғана атқаратын сияқты. Марат Кәрімжанұлы, министрлік бұл мәселені қатаң бақылауында ұстап, мәселені тиімді шешетін кешенді шараларды ойластыру керек. Былтыр әуе рейстерінің үздіксіз қатынауы 76%-ке ғана орындалған. Алдыңғы жылмен салыстырғанда көрсеткіш көңіл көншітпейді. Бұны Азаматтық авиация комитеті төрағасының орынбасары мойындады. Тимур Тілегеновтің айтуынша, рейстердің кешігуін азайту мақсатында тиісті заңнамаға өзгерту енгізілген. Ескі заңнамаға сәйкес әуе рейсі 10 сағатқа кешіктірілген жағдайда әуе компаниясы билет құнын толық қайтаруға тиіс еді. Осындай жағдайларды болдырмас үшін біз заңнамаға өзгерту енгізуді ұсындық. Заң былтырғы жылдың аяғында қабылданды. Егер кешігу уақыты 5 сағаттан асатын болса, онда билет құны толық қайтарылуы тиіс. Былтыр қазақстандық жолаушылардың әуе тасымалы 17%-ке артты. Яғни тәуелсіздік жылдарында тұңғыш рет әуемен қатынаған жолаушы саны 11 миллионға жеткен. Бүгінде 3 отандық және 27 шетелдік әуе компания әуе тасымалы жүзеге асырып жатыр. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі Қазақстаннан Қытай мен Өзбекстанға ұшу рейсінің санын арттырмақ. Сондай-ақ Израиль, Қатар, Сауд Арабиясы, Әзербайжан, Тәжікстан мен Пәкістанға рейс ашпақ. Ақтөбе облысында одан аралық 3 аурухана салынады. Медицина мекемелері Хромтау, Мұғалжар және Шалқар қалаларында орналасады. Бұл аталған өңірлерге білікті мамандарды көптеп шоғырландырып, дәрігерлік қызмет сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Жаңа жоба жоспары аймаққа жұмыс сапарымен барған премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгіновке ұсынылды. Бұдан бөлек вице-премьер ауыл аманаты бағдарламасына қатысып жатқан тұрғындармен жүздесіп, халықтың табысын арттыруға бағытталған іс-шаралармен танысты. 9 жолдың торабындағы Хромтау қаласынан ірі медициналық орталықтың ашылуы жергілікті халықтан бөлек көрші орналасқан Әйтеке би мен Қарғалы тұрғындары үшін де тиімді болмақ. Себебі ауданаралық аурухана аталмыш елді мекен халқына да қызмет көрсетеді. Ұлттық жоба аясында қолға алынған медицина мекемесінде тері арқылы коронарлық араласулар, инсульт орталығы, екі деңгейлі травматологиялық және хирургиялық көмек көрсететін бөлімшелер ашу жоспарланып отыр. Дәрігерлер тапшылығы бар ма? Бар. Оны қалай шешеміз? 32. Жаңа біз айтып отырмыз ғой. Бізде Ақтөбеде медакадемия өзіміз шешеміз. Біз жаңағы қаладан алып келесіздер. Онда келген кезде тұратын жер жасауымыз керек. Подъемный беріп береміз. Подъемный бересіздер. 3 миллион теңге. Подъемный. Егер аурухана жақсы құрал жабдықпен қамтамасыз етілетін болса, жабдықталған болса, дәрігерлерге жұмыс жасау оңай ғой. Азаматтардың да денсаулығына үлкен қолдау болады. Білікті мамандарды белгілі бір елді мекенде шоғырландыру үшін халықтың әл-ауқатын арттыру қажеттігі белгілі. Бұл орайда былтырдан бері Шалғайдағы ауыл тұрғындарын тұрақты табыспен қамтамасыз ету үшін ауыл аманаты бағдарламасы қолға алынған. Өңірдегі 24 ауылдық округтің 43 мыңға жуық азаматын қамтиды деп күтілуде. Ауыл аманаты бағдарламасын таныстырып отыр, келіп отыр. Тиімді, жақсы, қолайлы келу алуға болады. 2,5% бен. Енді мен ойлап тұрмын.
Құжаттарын бәрін тапсырып, жылжай сал 400 шаршы метрмен көкөніс өсіргім келеді. Алтай Көлгінов мемлекет басшысының тапсырмасымен биылдан бастап ауыл халқының табысын арттыру жобасы бүкіл ел аумағын қамтитынын атап өтті. Бұл мақсатта республикалық бюджеттен 50 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Бағдарламаға қатысатын ауыл тұрғындарына жеңілдетілген несиемен қатар мемлекеттік субсидия да тұрақты түрде бөлінетінін жеткізді. Бұл енді бастамасы деп ойлаймыз. Ең бастысы аудандардағы елді мекендердегі біздің тұрғындарға осындай жақсы мүмкіндік жасау. Қолайлы жағдай жасау, өзінің ісін ашуға біз көмектессек, бірақ жұмысты жасайтын азамат өзі енді сол іске берік болып жасау керек. Ауыл аманаты бағдарламасы облыстағы жұмыссыздар санын 42%-ке, ал атаулы әлеуметтік көмек алатындар қатарын 49%-ке азайтуы тиіс. Облыс орталығында өткен алқалы жиында Алтай Көлгінов аталмыш жоба биыл еліміздің барлық өңірінде қолға алынатынын жеткізді. Халықтың әл-ауқатын арттырумен қатар әлеуметтік нысандардың құрылысы да назарда. Биыл өңірде алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсететін 300 ғимарат пен 221 жайлы мектеп салынуы тиіс. Бұл бастамалардың сапалы жүзеге асуы толықтай жергілікті атқарушы билік өкілдеріне жүктелді. Мансұр Есқожин, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, хабар 24. Түркістандағы жаңа қала аумағында халыққа үздіксіз қызмет көрсететін екі жедел әрекет ету орталығы іске қосылды. Енді тұрғын үйге қатысты мәселелерін әкімдікті жағалап, табаннан таусылмайсыз. Орталыққа баспананың сапасы, жылу мен газ, жарық пен суға қатысты мысалларға жауапты мамандар отырады. Олар тұрғындардың өтінішіне сай туындаған мәселелерді тез арада шешуге әрекет етеді. Жасыратын жоқ, қалада жаңадан бой көтерген баспаналардың сапасына қатысты түрлі пікірлер айтылады. Біреулер пәтеріміз жайлы десе, енді бірі кемшілік тауып көңілі түсіп жатады. Әсіресе қыс мезгілінде жылу құбырлары жарылып, әбігерге түсетіндер де кездеседі. Жауапты мамандарды таппай пәтерін су алғандар да бар. Жедел әрекет ету орталығы осы олқылықтың орнын толтырып, кемшіліктерді тез арада жояды дейді жауаптылар. Жаңадан орналасқан үйлерде, мысалы, осы үйде 37 пәтерде адам орналасқан. Кейбір үйлерде 20%, 30% бар. Ол енді орналасқандарында бәрі қамтамасыз етіп тұр. Әлеуметтік желілерде шығып жатқан кезде үйіміз салқын осылай деген. Иә. Ондай заявкалар келіп жатыр. 20-30 заявка түседі бір күнде. Жаңа үйдің ақаулықтары, біреуі батарейкім жылмай жатыр дегендей, осы жерде мамандар өзінің мына жерде заявка түсіп болған, заявка бойынша жіберіп отырамыз келген біткен уақытының бәрін. Қазір толыққанды келіп әлі тұрып жатқан жоқ. Жаңақала ауданында 59 көпқабатты тұрғын үй бар. Оны жылыту үшін 13 қазандық салынған. Дәл қазір мысалы бізде қазір -8 болатын болса, бару 70, обратка 60 болу керек. Алайда бізде қазір 80-де 70, обратка 70 болып тұр. Бұл жерде біздің 59 тұрғын үйдің бүгінгі таңда жалпы бізде 50-і қазір ыстық нормативпен температурамен алып отыр. Баспана сапасынан бөлек жауапсыз мердігерлердің жайбасарлығынан кейбір нысандардың құрылысы әлі бітпеген. Ескертуге құлақ аспаған мердігерлерден енді заң аясында талап етіледі. Газкіге жібердіңдер ма? Суды жібергенбіз, газды бірінші штраф салатын болса, екіншісінде уже лицензиядан айыруға жазылды. Салдыңдар онда. Не істейсің басқа? Өткен жылы өз жұмысына салғырт қараған 52 мердігер мекемеге әкімдік тарапынан ескерту жасалып, 54 кемшілік қалпына келтірілген. Міндеттемесін орындамаған 19 мердігерге заңға сәйкес шара көріліп, 9,5 миллион теңге айыппұл салыныпты. Мамандар бұндай шаралар іс бітті, қуу кетті дейтін кейбір мердігер мекемелерге сабақ болатынын айтады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістаннан. Ал Жетісу облысында биыл бос жатқан 220 мың гектар жер мемлекетке қайтарылады. Былтыр оның үлесі 130 мың гектардан асқан. Қайтарылған өрістер байқау арқылы шаруаларға беріледі. Себебі жайылым тапшы. Ауыл тұрғындары колхоз, совхоздар тараған уақытта жайылым мен шабындықтың ұстағанның қолында, істегеннің аузында кеткенін айтады. Ескелді ауданының тұрғындары бұл тұрғыда комиссия құрылып, бір ғана шаруашылықтың еншісінде кеткен мыңдаған гектар жерді халыққа қайтарып беру керек деп отыр. Бүгінде облыс аумағында 850 мың гектар жердің бос жатқаны анықталды. Біздің мына сұрайтынымыз, бізге бір дұрыс адал адамды жіберсінші, кеп тексерсін. Ана первоначальный колхоз история, колхозды кітап бар ғой бізде. Первоначальный колхоз Кированың. Содан бастап көтерсін. Қай жер қайда кетті? Біз осыны талайда айтып та жатырмыз. Біз осы қайтарылған жерлерді осы елді мекеннің 5 км радиусында осы ауылдық округтердің балансына берейік деп отырмыз. Алматыға келген шетелдік туристер жарна төлейді. Менде оларға
Олар қалаға келу мүмкіндігіне қосымша 5% ақы беруі керек. Мұндай ереже қалалық мәслихаттың 32-ші сессиясында бекітілді. Ереже бойынша бұл жарнаны қонақ үй әкімшілігі қабылдап, кейіннен жергілікті бюджетке аударып отырады. Туристік жарнаның тиімділігі қандай, жиналған қаражат қандай мақсатта қолданылады? Толығырақ Аршын Кемелжанның материалында. Қалалық мәслихатының шешімімен қабылданған ереже туризм саласын дамытуға дем береді дейді мамандар. Мысалы, 2021 жылдың жарты жылында Алматыға 51 мың шетелдік турист келсе, 2022 жылдың 6 айында 151 мың адам саяхаттап қайтыпты. Яғни өсім 2.8 есеге көп. Ковидтік шектеулер алынғалы бері әлемдік туризм саласы біртіндеп еш шиіп келеді. Биыл Алматы әкімдігі осы туристік жарнадан бюджетке 2.3 миллиард теңге түседі деп болжап отыр. Болжам бойынша 23 жылы Алматы қаласына 400 мың турист келеді деп жоспарлануда. Яғни бұл туристік жарнадан түскен қаржы осы жергілікті қаламыздың туризмді жақсартуға бағытталған шараларға жұмсалатын болады. Бұндай туристік жарна, бұндай тәжірибе дамыған мемлекеттерде бар. Отандық туризм саласының сарапшылары болса, туристік жарнаның енгізілуі ертерек дейді. Мысалы, жарна мөлшері қонақ үйлердің құнымен байланысты болғандықтан, ақша мөлшері үнемі құбылмалы болады. Ол қонақтар үшін қолайсыз. Сала мамандары жарна тәртібіндегі кемшіліктерді түзеу үшін келесі жылға қалдыру керек дейді. Кез келген адам төлем жасаған кезде оны растайтын түбіртек немесе құжат сұрайды. Ал жарна салық ретінде есептелмейтіндіктен мемлекеттік кірістер департаменті бұл қызметті көрсете алмайды. Бұл қаржылық тәртіптің талабына сай келмейді. Мұны туризм саласының мамандарымен талқылау керек еді. Статистика бойынша қалада 269 қонақ үй бар. Бөлмелердің орташа тәуліктік құны 29 мың теңге. Шетелдіктер көбінесе 4-5 күнге келеді. Егер қалаға келетін шетелдік туристердің саны азаятын болса, жарна мөлшері де 5%-ден төмендеуі мүмкін. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматыдан. Шетел жаңалықтары. Ресей Орталық Азия елдерімен ынтымақтастықты тереңдетпек. Бұл туралы елдің сыртқы істер министрі Сергей Лавров мәлімдеді. Ресми Мәскеу тәуелсіз мемлекеттер достастығы, Шанхай ынтымақтастық ұйымы, Еуразиялық экономикалық одақ және ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы шеңберінде Орталық Азия мемлекеттерімен қарқынды өзара іс-қимылды жалғастырады. Министрдің айтуынша, соңғы 2 жылда серіктес елдер 5+1 қағидаты бойынша жаңа форматты дамыта бастаған. У нас за два года. 2 жыл ішінде сыртқы істер министрлері деңгейінде бірнеше кездесу өтті. Достық қатынастағы елдер бұл форматты қолдады. Биыл Астанада тарихта тұңғыш рет президенттер қатысқан Ресей мен Орталық Азия елдерінің саммит өтті. Біз бұл ынтымақтастықты әрине жалғастырамыз. Түркияда жалпы халықтық президенттік және парламенттік сайлау 14 мамырда өтуі мүмкін. Бұл туралы ел президенті Режеп Тайып Ердоған мәлімдеді. Бұған дейін Түркиядағы президент сайлауы 18 маусымға белгіленген болатын. Дегенмен бұл уақытта студенттер жазғы демалысқа шығады. 100 мыңға жуық адам қажылыққа аттанады. Осы себептерге байланысты сайлау мерзімінен бұрын өтпек. Биліктегі Халық альянсы жалғыз үміткер ретінде Түркияның қазіргі президенті Ердоған ұсынды. Ал оппозициялық партия лардан құралған 6 үстел мен басқа да саяси топтар өз кандидатын жариялаған жоқ. Еуропада көлік саудасы тұралап тұр. Мамандар автан нарық дағдарысқа ұшырады дейді. Әсіресе Испания мен Францияда жағдай қиын. Тақырыпты толығырақ әріптесім Мақпал Сержанқызы жалғастырады. Еуроодақ елдерінде автомобиль саудасы тығырыққа тірелді. Былтырғы көрсеткіш 1993 жылдан бері ең төменгі. Көлік сату алдыңғы жылмен салыстырғанда шамамен 5%-ға кеміген. Атап өтсек, Испанияда көлік саудасы 14%-ға, Францияда 8%-ке қысқарған. Мамандар Еуропа автонарығы дағдарысқа ұшырады деп дабыл қағуда. Мәселен, 2019 жылы сауда айналымы 1 миллион көлік еді. Қазір бұл көрсеткіш ай сайын азайып, пандемияға дейінгі кезеңге дейін жетпей тұр. Дегенмен кей сарапшылар былтыр желтоқсан айында 2021 жылға қарағанда аздап өсім бар. Оның өзі жеткіліксіз деп кесіп айтады. Саудадағы жағымды көрініс тек Германия мен Италияда байқалады. Көлік саудасының күрт төмендеуіне автобөлшектердің тапшылығы себеп. Әлем бойынша америкалық көліктерге сұраныс төмендеді. Өндіруші компаниялар соңғы 10 жыл мұндайды көрмеген.
Былтыр сауда айналымы 8% төмендеп 13,7 миллионды құрады. Бұл Yards Intelligence зерттеу мекемесінің келтірген дерегі. Коронавирус кезеңіне дейін бұл көрсеткіш 17 миллион болған еді. Ақштағы Hyundai өкілі Рэнди Паркер 2023 жыл көлік саудасы үшін ең ауыр болайын деп тұр дейді. Өйткені бөлшектерді жеткізу тұрақталғанмен инфляция кесірінен халықтың әлеуметтік жағдайы тым нашар. Ал Toyota компаниясы былтыр 16 миллион көлік сатуды жоспарлапты, бірақ бөлшектер мен чип өндірісінің баяулауына байланысты бұл жоспар іске аспай қалған. Айта кетейік, ақшта Toyota көліктері 1931 жылдан бері әлем бойынша көш бастап тұрған еді. Ал Норвегияда керісінше былтыр көлік саудасы 80%-ке өсті. Бұл рекорд дейді мамандар. Сатылған 5 көліктің 4-теуі батареямен зарядталады, көбі Tesla көліктері. 2 жыл қатарынан оған сұраныс артып, Volkswagen-нен озып кеткен екен. Осылайша Норвегия 2025 жылы жанармай мен дизельмен жүретін көлік саудасын тоқтататын алғашқы мемлекет атанбақ. Айта кеткен жөн, бұл елде электромобильдер салықтан босатылады. Қытай брендтеріне сұраныс артты. Аспан асты елінде көлік саны 5,8%-ға өсті. 2022 жылы елде жалпы бас аяғы 471 миллионға жуық транспорт тіркеліпті. Қазір Қытай брендтері үлкен сұранысқа ие. Сарапшылар олар танымал болып келеді дейді. Дилерлік сатылым 85%-ға өскен, бірақ мамандар әлем елдері қытайлық өндірушілерге көшті деп айту әлі ерте дейді. Бүгінгі таңда Geely бренді автокөлік нарығының үздігі болып есептеледі. Қарағанды қаласын тағы қою тұман басты. Күрделі метеорологиялық жағдайды экологтар желдің жоқтығымен байланыстырады. Көк түтінді азайтудың бір жолы көгілдір отынға көшу дейді табиғат жанашырлары. Бірақ қалада газдандыру жұмысы тым баяу жүріп жатыр. Себебі неде? Жоба қашан аяқталады? Қазір қаншайы газға қосылды? Өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы біліп келді. Бұл Қарағанды көшесіндегі бүгін көрініс. Айнала көк түтін болып тұр. Қаланың әр жерінен сынама алған экологтар ауаның айтарлықтай ластанғанын анықтап отыр. Азот диоксиді мен көміртек тотығының мөлшері бірнеше есеге көбейген. Мұны ғарыштан түсірілген картадан да анық аңғаруға болады. Қарағанды қара нүктеге айналған. Күрделі метеорологиялық жағдай күн райымен байланысты. Кешелі бері қар жауған жоқ. Желдің екпіні секундта 2,7 метрден аспады. Суық ауада түтін көкке көтерілмейді, жерге қонады. Сондықтан тұман сейілмей тұр. Экологтардың айтуынша ауаны ластайтын бірнеше фактор бар. Автокөлік, өндіріс орындары, жылу энергия орталығы. Бірақ ең көп түтін жеке сектордағы үйлерден таралады. Ал одан құтылудың жалғыз жолы көгілдір отынға көшу дейді. Газ қосып алған тұрғындар маңайында түтіннің анағұрлым азайғанын аңғарған. Қымбат қашады көмірге қарағанда, бірақ физически жұмыс істемейді. Үй таза. Және ауа да тазарды да кішкене мына жерде. Көбісі қосына көшілеріміз? Жағдайына қарай мына жерде қосты. Биылдыққа ұшады, үш үй қосты осы. Қалай түтін азайды ма? Түтін азайды, иә. Алайда газ қондырғысы арзан емес, кезгелгеннің қалтасы көтермейді. Мәселен, мына 80 шаршы метр үйге көгілдір отын тарту үшін 1 миллион теңге кеткен. Сондықтан болар 2 жылдың ішінде Қарағанды бойынша орталықтандырылған газға тек 500 үй қосылыпты. Оның бәрі қаржыландыру қалай болады, солай бітет бұл жұмыс. Проект үлкен ғой, 16 пусковой. Қазіргі кезде тек қана осы жылы 3-ші пусковойды бітіреміз. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша 2 жылдың ішінде 4000 үйдің жанына газ құбыры жеткізілген. Биыл тағы 2500 үйге тарту жоспарланып отыр. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпықар, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Түркістан облысында көмір мәселесі шешіліп жатыр. Бұған дейін Шардара ауданында қатты отынға сұраныс артып, жағдайды пайдаланған алыпсатарлар бағаны күрт өсіріп жіберген. Жергілікті жағдайда бақылауға алған, олардың сөзінше жақын күндері өңірге 242 вагон көмір жеткізіледі. Көмір іздеп көше кезгендердің бірі Күләш Сапарбаева. Зейнеткер таңертеңнен бері көмір таппай жүргенін айтады. Қала ішіндегі бір көшеден қатты отын тиегенін көрген, бірақ ол оны сатпай қойыпты. Күн суықта үйді көмірсіз жылыту мүмкін емес дейді. Биыл көмір қымбат. 40-тан 45-те деп атыр. 45-ке де бермеймін деп атыр міне. Үйде екі невелтім бар. Көмірім қамат. Көмір іздеп келсем міне КАМАЗда көмір сатылмайды дейді. Міне қыстың күні көмір бар, етіміз бар, свет, суымыз бар. Ақша артылмайды. Алтынды өткізіп көмір алайық деп тұрмыз.
Қазір Шардарада жұрт көмір сататын орындарды күзетіп жүр. Себебі қатты отынды ақшаға таппай жүргендерін айтады. Осылайша 80 мың халқы бар қала көмірсіз отыр. Ал көмір сатушылардың өз уәжі бар. Сол тайғақ, салағы қымбат, салағы жоқ бұл айтқанда. Шарда салам жоқ. Барата литр бар, 250-260 қияда бар. Ода бар салағы басы баратта 4-5 күн жатып бақында бар. Көмір алабай. Көмір тапшылығын жергілікті билік білет, бірақ шешуге дәрменсіз. Шұбаркөлдің көмір келмей мәселе шешілмейтін мойында отыр. Өйткені биыл темір жолмен келетін қатты отынның көлемі күрт азайған. 2-3 көлікті Арыс қаласына ұйымдастырдық бүгін таңға. Негізі барлық сол топбаздарда очередь қазір бүгін таңға. Очередь болып отыр. Біздің барған КАМАЗ-дарымызды былай айтқан кезде онша кіргізбей қайтып неғып отыр, сондай очередь болып отыр. Сондай жағдай болды. Жетісайдан тасып отыр, Сарыағаштан тасып отыр бүгін таңға. Қазір тек Шардара қаласында ғана емес, облыстың бірнеше аудан қаласында көмір тапшылығы бар. Өңір басшысы қыстың қамын жазды ойламаған жауаптыларды жинап, көмір тапшылығын тез арада шешуді тапсырды. Мамандардың айтуынша, Түркістан облысына 17 мың тонна, яғни 242 вагон көмір келе жатыр. Тапшылық жақын күндер толық шешіледі деп сендіріп отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Өскемендегі жоғары оқу орнында оқитын магистранттардың бірі қоқыс сұрыптауға арналған ақылды кешен ойлап тапты. Дәулетбек Ағзам контейнерлік алаңдардың IT технологиялармен жабдықталған үлгісін жасады. Сканер тұрмыстық қатты қалдықтардың құрамын анықтап, пластик, қағаз немесе құрылыс қалдықтарын тастайтын контейнердің қақпағын ашады. Онда өткізілген қоқыс үшін төлем жасайтын QR терминал да орналастырылған. Шетелдік өнімдерге қарағанда бұл жүйе өзіне қажетті қуатты күн мен жел энергиясын алады. Қондырғына орнатуғыны шамамен 2 миллион теңге. Жергілікті коммуналдық кәсіпорындар жобаның экономикалық тиімділігін есептеуге кірісті. Автордың айтуынша, оған түрік инвесторлары да қызығушылық танытқан. Бұл кешеннің артықшылығы, яғни тұрғындар қалдықты 4 пакетпен әкеліп, осы сенсорға көрсетсе, әртүрлі жәшіктерді ашып береді, және де сол әкелген қоқысты бұл смарт кешен өлшеп салмағына қарай нарықтағы бағасы арқылы QR кодпен телефонына бонус қып түсіріп береді. Тағы да бір артықшылығы ол бізде жаңбырдың тамшылары арқылы да энергия өндіреді. Жаңбырдың сулары толу арқылы қалақшамыз айланады. Түнде православ қауымы суға шомылу рәсімін өткізеді. Елімізде бұған арнайы 200-ден астам орын әзірленген. Оның төртеуі Елордада. Шараға өткен жылы 170 мыңнан астам адам қатысыпты. Осы орайда төтенше жағдайлар министрлігінің қызметкерлері суға түсу алдында қауіпсіздікті қатаң сақтауға шақырады. Атап айтсақ, алкогольді ішімдіктен бас тартып, керісінше тамақтанып алуға кеңес береді. Себебі әлденген адамның ағзасы суыққа төзімдірек болады. Бұл күні құтқарушылар, жедел жәрдем қызметкерлері мен тәртіп сақшылары күшейтілген режимде жұмыс істейді. Топтасып суға түскен кезде бір-бірінің арасында қауіпсіздік арақашықтықты сақтану керек. Және шұңқырға жақындаған кезде құтқару қызметкерлерінің сүйемелдеуі арқылы келіп, сүйемелдеуі арқылы кетуге кеңес береміз. Сонымен қатар көлікпен шұңқырларға тым жақын келмеуге және де топтасқан кезде бір орында бірнеше адамның шоғырлануына жол бермеуге тиіспіз. Осы оққа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.